армысыздар, аймақтың бастарнасының тікелей эфирінде жаңалықтар, студияда ақпараттар легімен Гаухар Мұса. Облыста тағы 7 мектеп салынады, ал Іле, Жамбыл, Еңбекші Қазақ, Қарасай ауданы мен Талдықорған қаласында жаңа білім ошақтары қолданысқа беріледі. Бүгінге барлық нысанның жобалық сметалық құжаттары әзірленіп жатыр. Жоспар бойынша құрылыстары күзде басталады. Мұнан бөлек алдағы жаңа оқу жылында 42 мектеп су жаңа кепке енеді. Жұмыспен қамтудың жол картасы бағдарламасы бойынша нысандар күрделі жөндеуден өтуде. Әр нысан жұмыстың тиісті деңгейде орындалу барысын бүгін облыс әкімінің бірінші орынбасары пысықтады. Жол картасы бойынша жобалардың іске асырылуын, еңбекпен қамту көрсеткіштерін сұрап білді. Еңбек бағдарламасымен 1 тамызға 20506 адам жұмыспен қамтылды. Оның 1078-і әлеуметтік жұмыс орындарына жіберілгендер. Жалпы бұл бастама Көксу, Қаратал, Талғар, Қарасай ауданына баяу атқарылуда. Осы орайда Ләззат Махатұлы аудан әкімдері мен жауаптылар салғырттығын сынға алды. Әр нысанды жоспарға сай аяқтап өткізулерін тапсырды. Қазынадан бөлінген қаржыны тиімді пайдалану қажеттігін тапсырды. Іле ауданында жұмыспен қамтудың жол картасы аясында 89 нысан жобасы іске асуда. 3500 азамат жұмыспен қамтылып отыр. Құрылыстың уақытылы аяқталуы мен сапасы жергілікті биліктің үнемі бақылауында. Аудан әкімі Боралдай және Междуреченск ауылдық округінде салынып және қайта жаңартылып жатқан нысандар жұмысын тексерді. Боралдай ауылындағы мына сервистік әкімдік қайта жаңғыртылып жатыр. Open Space форматына ауыстырылуда. Халықпен ашық кеңістікте жұмыс істеуге мүмкіндік береді. Яғни сыбайлас жемқорлықты жоюға сеп болады дейді мұндағылар. Қолданысқа осы айдың соңында берілмек. Бұл кентте жөндеу жұмыстары сондай-ақ әдемі балабақшасында да жүргізіліп жатыр. 1991 жылы салынған ғимарат ауыл ел бесігін бағдарламасы аясында жаңартылуда. Құрылысқа мемлекет бюджетінен 400 миллион теңге бөлінген. Жалпы Бұрылда кенті бойынша мынау жол картасы бағдарламасы аясында 4-9 миллиард қаражат биылдың өзіне бөлінді. Біз 15 ауыл көшелерін жөндеп жатырмыз қазір жағдайда. Енді осы 1-42-ден толықтай бітіреміз. Бұл да үлкен біздің кентімізге үлкен бір жақсылық, оны халық та айтып жатыр. Биыл Междуреченск ауылдық округінде де айтарлықтай өзгерістер бар. Маусым айында Жауғашта ауылында орталық су құбыры іске қосылды. Енді тұрғындар шелектеп су тасымайды. Алдағы уақытта аймақтағы басқа да ауылдар осындай су жүйесімен қамтылмақ. Вот самое главное это был водопровод, он проект переходящий был. Ең маңыздысы бізде су құбыры болған. Қазір бұл жүйе 100-ден аса үйді қамтамасыз етеді. Біз жақында ғана есептедік, 375 абонентке су тартуға мүмкіндік бар. Мұнда негізі мүлде су болмаған. 12 шақырымнан құбыр тартылды. Қазір аздаған жұмыстар қалды. Менің ойымша толыққанды 10-15 күнде су тарту толығымен аяқталады. Жұмыспен қамтудың жол картасы бойынша бұл аймаққа 17 миллиард 472 миллион қаржы бөлініпті. Аула абаттандырылып, жол жөнделіп, мектеп, балабақша, мәдениет үйі сынды ғимараттарға күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілуде. Меруерт Қыдырбайқызы, Адель Ақжеркенова, Ерболат Антелев, Жетісу телеарнасы. Індет дес бермей тұр. Әлем бойынша 19 миллион адам коронавирус инфекциясын жұқтырды. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметі бойынша COVID-19 індетінен 712 мың адам көз жұмған. Дәрігерлер арпалысы бақ жатыр. 12 миллион 200 мың адамды айықтырып алды. Осы және өзге де жаңалықтар келесі топтамада. Испанияда жыл басынан бері 40 мың мейрамхана жабылып қалған, тағы 85 мыңы осындай жағдайға тап болуы мүмкін. Сол себепті тамақтану орындары келушілердің вирусты жұқтырып алу қаупін төмендетуде, қолдан келгеннің бәрін жасауда. Мәселен, Жирона қаласының мейрамханаларында виртуалды даяшы қызмет іске қосылған. Меймандар телефонындағы қосымша арқылы мәзірді қарайды, тапсырыс беріп төлем жасайды. Ал даяшы қонақтарды тек тапсырысты әкелгенде ғана көреді. Әлем елдері Бейрутке құтқарушылар тобын аттандырып жатыр. Ливанға алғашқылардың бірі болып, Германия 47 құтқарушысын жіберді. Арнайы құралдармен жабдықталған мамандар қалалық жерде іздестіру құтқару жұмыстарын жүргізуге дайындалған. Жалпы Еуроодақтың құтқару шарасы бойынша Бейрутке 100-ден астам маман баруы тиіс. Чехия елі де 37 маманын аттандырып үлгерді. Елде жойқын жарылыстан зардап шеккендер көп. Қаза болғандар қатары да көбейіп жатыр. Иран әскери дәрігерлерін, ал Біріккен Араб әмірлігі емдеуге қажетті дәрі-дәрмек пен құрал жабдықтарды жіберді.
Біріккен араб әмірліктерінің Аджиман қаласында әрі базар отқа оранды. Тілсі жауда ауыздықтауға мамандар мен өрт сөндіруші техникалар жұмылдырылды. Олар елдің өзге өңірлерінен әкелінген. Әзірге жапа шеккендер жайлы ақпарат жоқ. Өрттің шығу себебі де анықталуда. Тергеу ісі басталды. Қазір аймақта ауа температурасы 50 градустан жоғары болып тұр. Сарапшылар аптап ыстықта өрттің шығуына себеп болуы мүмкін деп болжайды. Топтаманы ғаламтор ақпараттарымен дайындаған Меруерт Қыдырбайқызы, Жетісу телеарнасы. Тән саулығы тазалық. Қарасай ауданында жасыл ел еңбек жасақтары тұрғындарға сақтық шараларын түсіндіріп, тегін маскалар үлестірді. Сондай ақ таза әлем акциясымен Қаскелең өзені бойын тазартты. Тақырыпты әріптесім толықтырады. Аты жаман індеттің беті әлі қайтқан жоқ. Жауапкершілік баршаға ортақ. Сәйкесінше жаз басталғалы қарасайлық жасыл ел еңбек жасақтары әр түрлі акция өткізіп, басты талапты барынша насихаттап келеді. Бұл жолда игі бастамаға білексі бана кірісті. Бүгінде әлеуметтік нысандар мен базарлар жабық. Десе де жүргіншілер аяғы әлі сиремей тұр. Сондықтан белсенді жастар тұрғындарға айтып келмейтін апатқа немқұрайды қарамауды ескертіп, қауіпсіздік талаптарын қаперлеріне салды. Жалпы 300-ден аса насихат парақшаларын таратып, 500-дей бетпердені тегін үлестірді. Ауру тарап жатыр, коронавирустың пәлі тарап жатыр. Соған қарамай ма, жасыл ел бағдарламасындағы балалар, қыздар, рахмет, көмегін көрсетіп жатыр. Мына халыққа мынандай үндеу тастап, мына қағаз таратып, қағаз түсіндіріп жатыр. Еш мынандай не беріп жатыр, мына маска беріп жатыр. Бәріміз аман болайық, деміз сау болсын. Пандемияның алдын алу, яғни қазір үлкен кісілер көп қауіп-қатерге тігіліп жатыр. Сол арқылы біз осы маска түсіндірме жұмыстары арқылы осы пандемияның қаншалықты қауіпті екенін түсіндіріп жатырмыз. Сол арқылы таза әлем жобасы арқылы таза өзен, таза жағалау акциялары арқылы біз осы өзеніміздің таза ұстауын, осы экологиялық мәдениетке үйретуімізді елімізді осы мақсатта жұмыс атқарудамыз біз қазіргі таңда. Қарасайлық жасыл ел еңбек жасақтары мұнымен тоқтап қалмады. Тазалық тұрған жерде ауруға орын жоқ. Табиғат анада пәктікті сүйеді. Жасыл елдіктер Қаскелең өзенінің бойын әр түрлі тұрмыстық қалдықтардан тазалауға да бел шеше кірісті. Мұнда бейберекет шашылып жатқан қалдықтар жетерлік, қалталары лезде қоқысқа толды. Сын сағатта кері шегінбей ел игілігі үшін азда болса үлесіміз қосылса, бізге бұдан асқан қуаныш жоқ дейді Қарасай батыр ұрпақтары. Бүгінде облыс бойынша осындай жалпы 1900-ден аса еңбек жасақтары дәл осы жасыл ел аясында жұмысқа тартылған. Бізде көптеген акциялар ұйымдастырамыз. Және де біз біргеміз атты қайырымды қорын аштық. Ода біз көп бала аналарға көмектесеміз. Және де жағдай төмен отбасылар көмектесеміз. Дәл осындай қиын кезінде халқыма үлесім қосқанға мен өте қуанам. Қарасайлық жасыл ел еңбек жасақтары бүгін қас қарайғанша қаланың ортасын қақ жарып өтіп жатқан мынау Қаскелең өзенінің жалпы 6 шақырымдай аумағын тұрмыстық қалдықтардан тазартуды жоспарлап отыр. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жөнкешев, Жетісу арнасы. Қымбатты көрермен, әзірге айтар ақпаратымыз осындай. Қорытынды жаңалықтарда жүздескенше.